Айтулы күнде Бородулиха ауданында да мерекелік шара өтті. Қонақтар мен тұрғындардың құрметіне концерттік бағдарлама ұсынылды. Республика күні. Бұл күн қазақ халқы үшін өте қастерлі күн. Биыл республика күні елімізде ұлттық мереке ретінде алғаш рет аталып өтті. Осыған орай Бородулиха ауданында концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Мерекелік шараны ашқан аудан әкімі Ахметқали Нұрғожин ұлттық мерекемен құттықтады. Ауданның дамуы мен өркендеуіне елеулі үлес қосқан жандарға алғыстарын білдіріп, оларды марапаттады. Бүгін біздің мәдениет үйімізде көптен күткен ұлы мереке, ұлық мереке деп айтуымызға болады. Республика күні тойланып жатыр. Арада 13 жыл өткенде қайтып келіп жатқан мереке екенін бүкіл еліміз біліп отыр. Жалпы қазақстандықтарды, жалпы өзіміздің бородулихалық жерлестерімізді бүгінгі Республика күні мерекесімен құттықтаймыз. Денсаулықтарына зор денсаулық, еңбектеріне жеміз. Әр қашанда арайлап атқан таң бейбіт заманның халқы болсын деген тілектеміз. Еліміздің тәуелсіздігі шынымен де осы күннен басталады. Сондықтан бұл күннің ұлттық мереке ретінде бекітілуінің өзі мемлекеттілік пен егемендік тұрғысынан маңызды қадам. Барлық осы ауыл тұрғындарын осы бүгінгі 25-ші қазан күнінде мерекемен құттықтағым келеді. Бүгінгі осындай іс-шара өте жақсы өтті бүгінгі. Қаншама өлеңдер жақсы-жақсы артистер келіп жаскентен бәрін келді, осы алғысымды білдіремін. Жылдар салып қайта ораған республика күнін қазақстандықтар биыл алғаш рет тойлайды. Бұл күн халқымыздың бірлігін бекемдейтін, ынтымағымызды арттыратын мереке болу керек дейді ұйымдастырушылар. Шынар Дүйсенғали, Диас Талғатұлы, Алтай ақпарат. Бүгінгі айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.